Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында қоғам белсенділері тарапынан айтылған ұсыныстар құжат түрінде жинақталып, бір аптаның ішінде дайындалады. Бұл туралы президент кеңесшісі Ерлан Қарин баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның сөзінше, құжат кейін жұмыс тобының талқылауына жіберіледі. Ерлан Қарин ұлттық кеңес мүшелері айтқан ұсыныстар мен мәселелерді мемлекет басшысы назарда ұстайтынын айтты. Бұл қанша дегенмен бірінші ресми отырыс. Ұлттық кеңестің жұмысы арғыдай жалғасады. Енді жұмыс топтарында бүгінгі айтылған идеялар, бастамалар тағы да пысықталу керек. Баршаңызды осындай мемлекетіміздің дамуындағы тағы бір маңызды кезең, осындай азаматтық, қоғамдық диалогтың дамуының айқын тағы бір көрінісі ұлттық кеңес жұмысының басталуымен құттықтаймын. Бұл еліміздің дамуының дұрыс бағытта келе жатқан айқын көрінісі.